Сәлем достар, мен есімім Айдар, Қаңғырамыз каналының авторы. Кішігірім видео түсірмекшімін өзімнің жұмысым туралы. Қазір мен ночтан шығып келе жатырмын. Осындай көрініс айнала. Бізді ауыстыратын автобус басқа объекттен, басқа да жұмысшыларды, операторларды ауыстырып келуге кетті. Оған дейін жаяу жүріп, өзім туралы айтайын. Көптен бері каналыма ештеңе салмай жүрмін. Оған да белгілі бір себептер бар. Оны айта жатармын видеоның барысында. Қазір біздер автобуспен барып, ішке барып ұйықтаймыз. Travel блогер болған негізі оңай емес. Байып кеткен travel блогер жоқ шығар. Рухани баю мүмкінсің, бірақ қаржылай қиындау. Бірақ соған қарамастан жылда travel блогерлер көбейіп жатыр күннен күнге. Егер де мені қолдағыңыз келсе, міндетті түрде лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Өте керемет көмек болады мен үшін ол. Менің каналымның дамуына. Бұл жерде жылқылар жүр. Мал ауылдың жылқылары. Автобус көрінді. Қазір осы автобуспен ішке барамыз. Кімге? Кімге? Подписчиктерге. Не айту керек? Просто таңғы ас ішейін деп отырмыз. Таңғы аста бүгін бізде осындай. Сіздің топ 3 сүйікті тамағыңыз столовыйдан. Кофе. Тамақ жұмыртқа сосын. Мынау біздің бөлме. Бөлме осындай барак сияқты. Таңғы ас ішіп беріп бөлмеге келдік. Мынау Наурыз дейтін брат. Наурыз брат, сәлем жолда жүр. Менің бөлмелесім. Не жатсырасың? Блок қой. Сен мынандай цензурамен жауып қоямын ғой. Әурет жеріңді көрсетпей. Хатында 2 адам болып жатамыз. Күндіз 2 адам, түнде 2 адам ғой. Дежурство. Альпия ханым, сәлеметсіз. Сізден сұхбат алайық деп. Администратор. Өмірде бой күліп жүреді, бірақ группада дейтін. Бән. Бұл Дархан дейтін әріптесім мен. Ассалаумағалейкум. Ұйқыдан тұрып медикке бара жатырмыз. Осы вақтыда жұмыс жасайтындар камерадан қорғады, неге? Сен туралы не түсіремін до конца, обзор. Ауа райы керемет болып тұр екен. Біржан қайда? Черешня өсіп отыр. Мынау Мырзабек дейтін жігіт. Сәлем жолда жүр ютубтан көрсетіп отырсың сені. Сәлем. Ютубқа алғаш рет шығуың ба бұл? Иә. Қалай сезімің? Сәлем алейкум. Грузиядан сәлем. Аманшылық. Қалайсың оған? Шүкір. Ой, что снимать собрались? Влог. Подписчиктер уже таниды мына кісіні. Кешкі ас ішуге келдік. Ол біздің кешкі ас күрішпен. Сен боласың, сұрақ көп қоясың ба? Фамилияң кім? Құда? Біржан соттасам деді, мен түсірмеді. Мен де арыз жазамын. Тез тамақ ішіп алып жұмысқа кетіп қалдық. Автобустан түсіп мен жұмыс орныма келе жатырмын. Жолдан түсіп қалдым, әдеттегідей.
Түнгі кезек басталайын деп жатыр. Осындай аспан бұлтты болып тұр бізде. Бізде жұмыста объекттің қасында бурение өзі жұмысын бастап жатыр. Жерден көрінетін бар сіздерге де. Не жерде? Мінекей жұмыс орнына келдім. Топтық қондырғы нөмір 2. Кешкі сағат 6:30-нан таңғы 6:30-ға дейін жұмыс жасаймын, 12 сағат. Күн әзір батқан жоқ, кішкене жұмыс жасай тұрамыз. Бүгін күннің батуы ерекше әдемі көрініп тұр. Аспан қызыл түсті. Бізге түнгі обед, түнгі асы, түнгі тамақ алып келді. Оны салат, күріш, қасында тауығымен және котлетімен, сосын сорпасы бар екен. Қайырлы таң. Бізде таң атып келе жатыр. Күн бозарып, аспанда бірде-бір бұлт жоқ. Жеген тамағымызды сыртқа шығарып қойдық, қазір пикап келіп алып кету керек. Кезекті тапсырдым сменщигіме, жолға шықтым әдеттегідей. Байқаған боларсыздар, арнайы киімде емеспін, яғни спецовкаде, керісінше арнайы киімдемін, ауылға кетіп бара жатырмыз. Мұн жақтан пикап көрініп тұр артымызда. Бүгін вақты бітті, бәрі асығыс, бәрі қапылыс, қарбалас. Бізде бұйырса өзіміздің жұмысымызды бітіріп, ауылға кетіп бара жатырмыз. Кеденнен өттік. Ал, жолдарың болсын. Ассалаумағалейкум. Şimdi Gittik mi? aldığına salması artık soğuk durur. Süt sağın jeri var mı? Alması yok süt sağın. Ne aytam sal жолымыз болсын. Жақсы дейік. 15 күнде ұрып тастадық. 15 күнде ұрттап, жайлап ауыл кетіп жатқан жігіттермен. Қыдырай той, Иламан тойына кетіп жатқан. Жолымыз болсын, аман есен шықты. Жолымыз болсын. Вақтың сегодня өтті айтып отырмыз. Ұзақ болды вақты. Артым алған соң. Үш семсейлі бірден чеш қосылу үш. Августе көрсін чоғыш. Август. 30 кетіп жатсың ба? 45 күнге ма? Каналға тіркелеміз, лайк басамыз, айтшы жас екен. Лайк басыңдар. Айдар деген жігіттің инстаграмына тіркеліп лайк бассаңдар жақсы болады деп қойсын. Жолдарың болады дейші. Жалпы мына Егордада көп жүрдің аз екен сен. Сол дора басынан өткен қызық оқиғалардан бөлісіп өтсең, жол қысқартып. Асыратқа шайт деймін.